Ұлыбританияның бас қаржы институты проценттік мөлшерлемені соңғы 15 жылда болмаған ең жоғары деңгейге, яғни 4,5%-ке көтерді. Англия банкі шарықтаған инфляцияны ауыздықтаудың басқа амалын таппағандай. Елде азық-түлік, жарық пен газдың бағасы өсіп, қымбатшылық алқымнан алып тұр. Тұманды Альбиондағы тілшіміз Ғалымжан Қараманұлы тыңдайық. Англия банкының бағалауынша тұтынушылық инфляция деңгейі 1-90-ның қортынсы бойынша 10,2%-ті құраған. Яғни бұған дейін жасалған болжамдардан жоғары. Бірден бір әсер еткен фактор азық-түліктің қымбаттауы және ол алдағы уақытта оңайлықпен арзандай қоймайтынға ұқсайды. Инфляция тым жоғары. Біздің міндетіміз оны көздеген көрсеткішке, яғни 2%-ке түсіріп, сол деңгейде ұстап тұру. Сондықтан біз бүгін банк мөлшерлемесін 0,125%-тік тармаққа, яғни 4,5%-ке дейін көтердік. Төмен және тұрақты инфляция кедергісіз экономиканың негізі. Дегенімізге жету үшін біз осы таңдаған бағытымызды ұстануымыз керек. Проценттік мөлшерлеменің өсуі халықты қарыз алмауға, ақшаны аз жұмсауға және көбірек үнемдеуге ынталандыратыны рас. Бірақ таяқтың екінші ұшы несиесі бар адамдарға тиеді. Англиядағы тұрғын үй секторы жүргізген сауалнамаға сәйкес, шамамен халықтың 1/3-і ипотека төлейді. Проценттік мөлшерлемелер өскеннен кейін олардың банкке берешегі артпақ. Тұтынушы және автонесиесі барларға да оңай болмайды. Әлбетте, проценттік мөлшерлеме өскендіктен банктерде несие алғандар қиналады, бірақ басқа амал жоқ. Олай істемесек, қымбатшылық қысады. Негізі, бұл жылы рецессия болмайды деп Англия банкінің берген болжамы жақсы жаңалық. Ұлыбритания экономикасын үлкен жетілікке мүше елдердің көшіне ілестіру үшін Англия банкі жуырда проценттік мөлшерлемені тағы көтеруге мәжбүр болуы мүмкін дейді сарапшылар. Анығын айтсақ, Ұлыбритания экономикасының болашағы бұлыңғыр. Жағдай тұрақсыз әрі белгісіздіктер көп. Кез келген нәрсеге дайын болу қажет. Бір түсінгенім, Англия банкі мұнымен тоқтамайды. Алдағы жазда проценттік мөлшерлемені 5%-ке көтеруі ықтимал. Дәл осыған ұқсас жағдай 2008 жылғы бүкіл әлемдік қаржы дағдарысы кезінде тіркелгені белгілі. Ол уақытта да бас қаржы институты базалық мөлшерлемені көтеруге мәжбүр болған. Бұл жамға сәйкес жыл ішінде мөлшерлеме төмендеуі де мүмкін, бірақ оған ешкім кепілдік бере алмайды. Ғалымжан Қараманұлы, Ұлыбритания, Лондон, арнайы хабар 24 үшін.